Тарихқа тағзым, туған жерге құрмет. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай, Қостанай облысы Көгала ауылында 550 ағаш отырғызылды. Абаттандыру ісіне ауылдан шыққан кәсіпкерлер мұрындық болған. Көшеттер көршілес Қорған облысынан арнайы тәлімбақтан әкелінді. Келешекте жеміс ағаштарын егіп саябақ орнату жоспарда. Мұның бәрі өлке шежіресін танытып, жас ұрпақтың патриоттық сезімін ояту үшін қажет, дейді іскер азаматтар. Көгала тарихи мекен кезінде ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсарин үлгі етіп жазған Қыпшақ Сейітқұл есімі көгалаттықтардың мәңгі жадында. Қыпшақ Сейітқұл алғаш егін егіп Торғай бойына сондай отырықшылықтың негізін қалаған азамат. Енді біздің ағаш әкеліп отырғызуымыз бұл екі ғасыр бұрын басталған сондай бір үрдіс дәстүрдің жалғасы іспеттес. Және де бұл іс-шара бір жағынан осы келе жатқан келер ұрпаққа сабақ болсын деген ниетпен мектеп оқушылары артымыздан өсіп жатқан іні қарындастарымыз осы ағаштардың артынан күтіп баптап жаңағы табиғатқа деген махаббатын, туған жерге деген махаббатын арттыру мақсатымен жасалынған іс-шара.